Саламатсыздар ма 11 оқушылары, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркеліп, видеоның соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге құқық негіздері пәні бойынша жиынтық екіні талдайтын боламын. Бөлім халықаралық құқық бөлімі бойынша жиынтық бағалау, тақырыбы халықаралық актілер негізіндегі Қазақстан Республикасы азаматтар құқығының жүзеге асырылуы. Оқу мақсаты Қазақстан Республикасы таныған халықаралық құқықтың қайнар көздері негізіндегі Қазақстан Республикасының халықаралық құқығы мен міндеттемелерін түсіндіру. Бағалау критерия, яғни халықаралық құқықтың қайнар көзін жататын, және де Қазақстан Республикасының ратификацияланған құжаттарда құқықтарының анықтайсыздар. Халықаралық құқықтың қайнар көзін жататын, және де Қазақстан Республикасының ратификацияланған құжаттардың міндеттерін анықтайсыздар. Ойлау дағдыларын деңгейі білу және түсіну, орындалу уақыты 15 минут. Бірінші тапсырмаға тоқталайық, яғни кестедегі бос орынды толтырыңыз деп қойған біздегі. Азаматтық және саяси құқықтар туралы халықаралық пакті, бұл Нью-Йорк 1966 жылы 16-90-да қабылданған. Ал азаматтық және саяси құқықтар туралы халықаралық пактінің ратификациялау туралы Қазақстан Республикасының бұл 2005 жылдың 28 қарашасындағы номер 91-дегі заңы бойынша қабылданған. Енді сіздегі тапсырма, міндеттері, яғни осы пактіге қатысушы әрбір мемлекет осы пактіде танылған құқықтардың өзінің аумағының шегіндегі барлық юрисдикцияны қарасты аумақта тұратын барлық жұрттың нәсіліне, түр-түсіне, жынысына, тіліне, дініне, саяси немесе басқа да наным сеніміне, ұлттық немесе әлеуметтік тегіне, мүліктік жай күйіне, ту немесе өзге де жағдаяттардың қарамасын еш алмай аталған құқықтарды құрметтеу және қамтамасыз етуге міндеттеледі. Енді осының құқығы қандай? Соған тоқталайық. Бұның құқығы, яғни Біріккен ұлттар ұйымының жарғысында жарияланған қағидаттарға сәйкес адам баласы отбасының барлық мүшелеріне де тән қасиеттер, олардың құқықтарының теңдігі мен ажырамастығы, тану бостандықтың, әділдіктің және де жалпыға бірдей бейбітшіліктің негізі болып табылатындығын назарға ала отырып, бұл құқықтар адам баласының тән қадір қасиеттен туындайтындығын тани отырып, адам құқықтарының жалпыға бірдей декларациясына сәйкес әркім экономикалық, әлеуметтік және де мәдени құқықтардан да өзінің азаматтық және де саяси құқықтарымен бірдей пайдалана алатындай жағдай туғызғанда ғана азаматтық және саяси бостандығының және үрей мен мұқтаждығының бостандығын иеленген еркін адам үлгісін жүзеге асыру мүмкін екендігін тани отырады. Яғни Біріккен ұлттар ұйымының жарғысы бойынша мемлекеттер адам құқықтары мен бостандықтарының жалпыға бірдей құрметтелуі мен сақталуын көтермелеп отыруға міндетті. Екіншіден назарға аудара отырып, әрбір жеке адам және басқа адамдарға өз мүшесі болып саналатын ұжымға қатысты міндеттері бола отырып, осы пактіде танылған құқықтарды көтермелеуге және де сақтауға қол жеткізуге тиіс екеніне назар аудару. Құқықтарына тоқталатын болса, өмір сүру құқығы әрбір адамның ажырамас құқығы болып табылады. Бұл құқық заңмен қорғалады, ешкімнің де өмірі еріксіз қиылуға тиіс емес. Міндеттеріне тоқталатын болса, бұның міндеті, яғни ешкімді азаптауға немесе оның қадір қасиетін қорлайтындай адамшылдыққа жатпайтын қатыгездік жолымен жәбірленуге немесе жазалануға тиіс емес. Ішінара ешбір тұлға өзінің ерікті түрдегі келісімсіз медициналық немесе ғылыми тәжірибеге ұшыратылуы тиіс емес. Келесіге тоқталайық бізде. Міндетті. Яғни осы пактіге қатысушы мемлекеттер, ата-аналар тиісті жағдайларда заңды қамқоршылардың балаларына өздерінің наным сенімдеріне сай діни және имандылық тәрбиені қамтамасыз ету бостандығын құрметтеу міндеттеледі. Яғни бұның құқықтары қандай? Бұның құқықтарына тоқталайық. Яғни әрбір адамның ой-пікірі, ар-ождан және діни бостандығы құқығы бар. Бұл құқық дінге сену немесе дінді қабылдау және наным сенімінің өз қалауынша таңдап алу еркіндігі. Өз дінінің наным сеніміне жеке, өзі немесе басқа адамдармен бірігіп тұтыну, бостандығын жария түрде немесе жеке жолмен уағыздау, құдайға құлшылық ету, діни және наным сенім мен ілім салт жоралардан орындау бостандығы деп қамтиды.
келесіге тоқталайық. Әрбір адамның бостандыққа және жеке басының өміріне қол сұғуына құқығы бар. Міндеті қандай? Бұның міндеті. Яғни Қазақстан Республикасының азаматтары адам мен азаматтардың жалпыға бірдей декларациясы ратификацияланған мемлекеттерде толық қорғалады. Яғни Қазақстан Республикасының азаматтарының құқықтары мен бостандықтары бұзған жағдайда олардың өздері орналасқан мемлекеттің құқық қорғау органдарының өтініш бере алады. Соңғысы бізде сот пен трибунал алдында жұрттың бәрі тең. Яғни сот арқылы азаматтардың мінсіз қорғау қауіпсіздігін сақтау мүддесін таптаптау мақсаты көзделген. Мәселен, Конституцияның 14-ші бабының 1-ші тармағында заң мен сот алдында жұрттың бәрі тең екенін белгіленген. Бұл халықтың өзіне деген сенімін арттырып, құқығын мемлекет қорғайтынын нақтылайды. Сонымен бірге осы баптың 2-ші тармағында тегіне әлеуметтік лауазымдық және мүліктік жағдайында жынысына, нәсіліне, ұлтына, тіліне, дініне, көзқарасына, нанымына, тұрғылықты жеріне байланысты немесе кез келген өзге жағдаяттар бойынша ешкімді ешқандай кемсітуге болмайды деген шегеленіп көрсетілді. Бұл да өркениетті құқықтық мемлекетте адам құқығының басты назарда екенін дәлелдейді. Қорытындылай келе, жалпы азаматтардың құқығы мен бостандығын мінсіз қорғап, елде заң үстемдігі орнату үшін отандық сотта түрлі реформалар қолға алынды. Алқабилер сотының енгізілуі, медиация туралы заңның қабылдануы, мамандандырған соттардың пайда болуы, судьялықтан үміткерлерге қойылған талаптың күшейтілуі, жария құқықтың даулары сапалы шешу үшін, әкімшілік рәсімдік процестік кодекстің қабылдануы, сот жүйесінің соны жаңашылдықтар. Яғни бұл бастамалардың барлығы саланы жаңа биікке көтерді, жұмысын жандандырып, халықтың сот қызметі деген сенімін нығайтты. Жалпы оқушылар, бүгінгі бізде жиынтық бағалау 7 балдық жүйемен бағаланады. Сіздерге пайдаланыңыз жараса, видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осымен бізде 490-да жиынтық бағалау тапсырмасы аяқталды. Сау болыңыздар.